Assalomu alaykum, student do'stlar. Bugungi temamiz O'zbekiston Respublikasida bilimlendiruv tarafından amalga oshirilgan reformalar. Bunda birinchidan, respublika yillarında ilmning rivojlanuvi, yangi jamiyat quruvda ta'lim hem tarbiyaning o'rni hem roli. Ikkinchi, bilimlendiruv haqidagi nizom hem kadrlar tayyorlov milliy bag'dorlamasining qabiliyati. Bağdarlamanın maksat hem vazifeleri, onu amelge asırı mekanizmi hem baskışları. Üçüncü, Özbekistan'da yukarı talim tarafında kabul edilen nizamlar hem onlarda belirlenen vazifeler. Bilimlendiri tarafında kalgaralık bir kestesudun yolga koyuluğu. Özbekistan'ın revajlanında bilimlendiri ahmetli taraflardan bolu hesaplanadı. Бұл тарауда Өзбекстанда көп қана өзгерістер жүзеге келмекте. Осы өзгерістердің ең әхметлісі 1997 жылы 29 августа қабыл етілген білімлендіру ақында нызам һәм қадырлар даярлау бойынша мүлдей дәстүр болып есепланады. Осы нызамға муафық Өзбекстанда 12 жылдық міндетті білім беру енгізілді. 9 класты тамамлаған жастар 3 жылдық академиялық лицей Yamasa kasıb öner kolejlerine jiberlet on boldı. Reformalar baskışpa baskış ötkörledi. Birinci baskış ötü dövrü bolıp, ol 1997-2001 yıllarda şekem devam etedi. Bilimlendirdi ravajlandırı uşun hukuki, ilmi metodikalıq, materiallıq jaqdaylar jaratladı. Ekinci baskış 2001-2005 yıllarda öz işine alıp, bul vaqtta milli dastur toliq amalga oshiriladi. Üçüncü bosqich 2005-ci hem ondan keyingi yıllarga mo'ljallangan bo'lib, onda jinalgan tajribalarni aniqlov tekarında kadrlar tayyorlov sistemasi yana da yetishtiriladi hem rivojlantiriladi. O'zbekiston byudjetining bilimlendiruv tarafına ajratilib atirgan qarzlar jalpi ichki o'nimning 10-12 prosentin құрайды. Мемлекеттік ұлыма жылдық бюджеттің дерлік 60% социалдық тарауға қаратылмақта. Мемлекетіміз басшысы Шавкат Мирзияев өз іскерлігінің дәстепкі күнлерінен ат елімізде кадрлар даярлау һәм жастар мәселесіне диққат қаратты. Жастар мәселелері бойынша комиссия hem jaslar parlamenti, jaslar klubu jumıs basladı. Mektepke şekem talim sisteması, mektep hem joqarı bilimlendiru tarafında ülken özgörüşler yüz berdi. Joqarı bilimlendiru sistemasının 2030 yılğa şekem qaravozlandıru boyunca konsepsiyalar istep çıkıldı. Bilimli balalarda anıqlap, tereңleştirilgen tärizde oqıtu, talap joqarı bolğan taraflarga bağdarlau maksatında қанегелестірілген мектептер шөкімлестірілмекте. Мысалы, елімізде шөкімлестіріліп атырған жаңа балалар бақшалары, мектептер, жоғары оқу орынлары, абырайлы шетел университеттерінің филиалары, мәдениет һәм спорт имаратлары, Темурбектер мектебі, президент мектептері, жас алымлар үшін ілімі зерттеу шарайатларының жаратылғандығы, дөрөтүштүк мектептери деп аталган жаңа үлгүдөгү таалим макаллары бүгүнкү глобаллашуу шарайатында бәсекелешүүгө ылайык болгон жетик кадрлардын жаңа өлөтүн тарбиялоого кызмет этип атыр деп келтирип өтсөк болот. Жахан интеллектуал мүлк шүлкөмү һәм жетекчи халыкаралык бизнес мектептеринин бири тарапынан 2012 жылда инсан капиталынын ровоздануу дарежеси боюнча өткөрүлгөн зерттеу нәтижелері бойынша Өзбекстан 141 мемлекет арасында 53-ші орында. Білімлендіру системасын ырыбыздандыру дәрежесі, соның ішінде білімлендіру мақсаттары үшін ажыратылған қаржылар бойынша болса, дүниеде 5-ші орынды иеленеді. Президентіміздің 2012 жыл 13 декабрьде қабыл еткен шет тілдерін үйрену системасын және де жетілдіру хақындағы қарарына муафық 2013-2014 оқу жылынан бастап, ингліз тілін ұлыма білім беру мектептерінің бірінші класларынан бастап оқытылуы бұл мәселе мемлекеттік саясат дәрежесіне көтерілуін
көрсөтүп туруп да таланттуу жаштарды колдоп кубаттоо һәм кошеметтөө максатында республикабызда Зүлфия атындагы мамлекеттик сыйлык Нахал сыйлыгы Өзбекстан белгиси көкүрөк нишаны Өзбекстан Республикасы президенти стипендиясы һәм де Бируни Ибн Сина Навайи Улукбек İmam al-Bukhari atındağı birkaça memleketlik stipendiyalar yengizildi. Qareşsizlik yıllarında joqarı bilim beru orınlarının sanı 123-ge östü. Sondayaq elimizde xalqaralıq Westminster Universiteti, Singapur Menejmentti Ravojlandıru Institutu, Gubkin atındağı Rossiya memleketlik Neftan Gaz Institutu, Plekhanov atındağı Rossiya Ekonomika Universiteti, Turin Politeknika Universiteti, Lomonosov atındagı Moskva Memleketlik Universiteti, Tashkent qalasındagı İNKA Universiteti hem başqa da xalqaralıq joqarı bilim beru orınlarının filialları jumıs alıp barmaqta. 2016 yılı 13 may günü Özbekistan Respublikası Prezidenti Alisher Navoiy atındagı Tashkent Memleketlik Özbek Tili ve Edebiyatı Universitetin şölkömleştiru hakkındagı fermanın tasdiqladı. Балалар спортын рәвәжләндерү мәмлекеттік сиясатының әһәмиетле бағдарларының біріне айланды. Кейінгі 10 жылда балалар спортын рәвәжләндіру фондының 744 миллиард сомлық қаржысы есебінен барлық уәлаят һәм қала ауылларымызда 1,5 мыңнан астам заманауи спорт имаратлары бой көтеледі. Барлық оқу орындарында халықаралық өлшемдер бойынша үшкенеленген спорт залары, спорт комплекслері бар. Жас әулетлеріміздің балалықтан бастап спортпен достастыру, олардың қалбінде спортқа хәуес һәм мехір ояту, оларды физикалық һәм мәдени баркамал қылып тәрбиелеу мақсатында 2002 жылы балалар спортын рәвәжләндіру фонды шөркемлестірілген. Спорт бұл әуелі сау әулет, сау келешек дегені. Тек сау халық, сау міндет ұлы істерге мүнәсіп болады. Әмелге асырлып атырған үлкен жаратушы жұмыслар менен бірге жастар кітапханасы бағдарындағы 470 мың дана көркем әдебиеттер республикамыздағы барлық мектептер һәм де жастар ауқамының жергілікті кеңестеріне бейпұл тарқатылғаны күтті үлкен әһәмиетке ие. Осындай алып бара тұрған жұмыстар Өзбекстанда білімлендіру тарауындағы алып бара тұрған жұмыстардың үлкен әһәмиетке ие екендігінен дерек беріп тұр.